Так, ауылға келатырмын. Ауылға келіп қалдым ғой. Так, ауыл жақсы негізі. Келдім ауылға, так, былай кіріп кетейін. Опа, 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 опа. Былайынан машина қойып қойсайын бұрынғы әдіспен. Опа. Опа. Так, машина. Құлыптай салайын. Болды. Все, вазым. Ниваммен жақсы көремін өзі. Көк көмбек синий Ниваммен. Синий Нива по полям. Сондай, короче. Егіндер әлі жиналмапты ғой. Так, мен кузницаға кірейін. Кузница. Так, мен де кілтті ашып жіберейін. Опа. Так, жауып қояйын. Сағат неше болды? Сағат әлі бар екен. Әлі өз орындарында тұр, төсегім бәрі. Так, мен мында мынауымды қойып қояйын. Осындай мониторымды қойып қояйын, міне. Негізі әдемі тұр, осы жерде шұқылайтын. Осы арқылы сендерге ертең керемет видеолар түсіретін боламын. Так, мен, достар, амандасып кетейін сендермен. Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен, Астин. Короче, достар, бүгін мен ауылға келіп, көшіп келіп жатырмын, в общем, көріп жатқандарындай. Видео басталған есімде, но амандасуды ұмытып кеттім ғой сендермен. Қалай ұмытып кеттім, мен түсінбеймін ше әдісін. Бүгін мен осы каналға қайтадан видео түсіріп бастайтын боламын. Видеоны до конца қарап, лайктарыңызды басып, обязательно тіркеліңіздер, тез тез 100 подписчикті бағындырайық, достар. Сіздердің қолдарыңыздан келеді деп ойдамын. Достарыңыз, туыстарыңыз, ата анамыз бәрінің телефонымен тіркеліп тастайық, достар. 100 подписчикке тез тез тіркеліп кетейік, достар. Тез тез жетейік деп жатқаным осы. Ал ендеше, тіпті артыма мынандай жаздырып алғансың ғой сендер үшін. Көрдіңдер ма, киіміме, футболкама жаздыртып алғансың ғой. Так, сандыққа салып тастайын ақшамды, киркамды. Так, машина кілті өзімде тұра берсін, телефон өзімде тұра берсін. Так, так, маған мыналарды қоятын орын керек. Бұларды қай жаққа қойсам болады? Мынаны, вот, мынаны вот мында қойып қояйын. Міне, әдемі тұр. Либо бас жағына қойып қойсам болады ғой бұны. Былайынан бас жағында жабысып тұратын нәрсе ғой бұл. Міне, кітабымды алып оқи беремін мына жақтан. Смағұл деген, міне. Так, жоқ, бұны мен деген мына бұрышқа қойып қойсам ба екен? Жоқ, мында қойып, үстіне нені алып қойсам? Ойбай, үлкен гүл, менде үлкен гүл болмайды екен. Бұларды мен далаға қойып қоюым керек қой вообще-то. Мына мында қойып қойып жатырмын мен. Так, даланың қай жеріне қоямын бұны? Ой, сендер сыймай кеттіңдер ғой көшелерге дейін ба? Так, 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 мына жерге қоя салайын да. Былайынан біреу, былайынан екеу. Жоқ, мына жерге қоймай ақ қояйын, былай қойып қояйыншы. Вот, екі гүл. Негізі таза ауа беріп тұрады бұл гүлдер ше. Сындырып тастайын, арам шөптердің бәрін сындырып тастайын. Кеш батып жатырмын ғой ішіне. Короче, ауыл тым өзгермеген. Жительдер қаяқты мынау? Бәлкім, кетіп шығар бәрі. Мен үйге барып ұйықтап алайыншы, қалғанын ертең жалғастырамын. Короче, үйге барып ұйықтап, мен үстімді шешейін. Үстімнің бәрін шешіп тастайын, мынаны сала салайын. Ақшалардың бәрі тұр. Сағат 8 болып жатыр. Машинаның бәрі тұр, әдемі негізі, четкий. Гүл бәрі тұр. В общем, нормально қоныстанып алдым. Қоныстанып алдым деген, нормально көшіп алдым. Құлыптап қояйын есікті, біреулер кіріп кетпесін. Так, негізі нормально. Енді бір таңға дейін плотно ұйықтап алу керек болып тұр, а то болмайын деп тұр ғой че-то. Ал барлықтарына қайырлы түн. Ал жительдер енді көрінбейді че-то, ауылда жоқ сияқты. Олар кетіп қалған ба? Жоқ сияқты. Ал ұйықтайық. Да, ұйқым деген плотно, ебать. Таң атты ғой, закат болып жатыр. Таң атты дегенде сағат қанша болды таң? 6:30 болып жатыр, таң 6. 6:30 болып жатыр. Мен барып суға түсіп қайтайын. Мына жақта ма су бар еді ғой бір. Міне. Суға түсіп қайтайын. Оп. Еба. Кайф болып қалды ғой таң азанмен. Күн су, суық екен су, е. Короче. Мәссаған. Көз деген талып кетті. Кино көрем деп уже түн батып кетіпті. Уже түн батып кетіпті. Ема бағана ғана азан еді. Бағана, короче, машинамен магазинге барып келдім да, короче. Мәссаған. Басым деген ауырып кетті. Так, ұйықтайын мен. Ал ендеше, достар, сендермен бірге болған мен Астен, короче, сау болыңдар, достар. Келесі видеоларды өте керемет қылып, өте керемет видео қылып түсіретін боламын келесі видеоларды. Осы видео енді бүгін ауылда келдім көшіп. Барлықтарына қайырлы түн. Тамақ ішіп отқан жандар болса, астарың дәмді болсын. В общем, давайте, достар. Сендерді жақсы көремін, сендер мені жақсы көріңдер деген сияқты. В общем, тіркеліңдер каналға.